Еліміздің жастары білім алуына толық жағдай жасалуда. Сөзімізге дәлел ретінде сан түрлі білім жобаларын айтуға болады. Солардың бірі жастарды серпілткен серпін бағдарламасы. Бұл жоба 4 жылдан бері іске асырылып келеді. Биыл бағдарлама қанша грант бөлінді, қандай мамандықтарға басымдық берілмек, жобаға қатысу талаптары өзгерді ме? Ақсәуле Әбітай жалғайды. Тараздық Берік Қапар серпін бағдарламасы бойынша Семейдегі колледжде білім алған. Енді дәл осы жоба арқылы Қарағанды я болмаса Қостанайдағы жоғарғы оқу орындарының біріне түссем деген мақсаты бар. Мамандығы геодезист-картограф. Жас маман алыс аймаққа жіберсе баруға дайынмын деп отыр. Бастысы кәсібім сұранысқа ие, жалақысы жақсы болса дейді. Геодезия және картография мамандығы техникалық мамандық. Қазақстан Республикасында жалпы біздің мемлекетімізде техникалық мамандықтар өте тапшы. Сондықтан бұл мамандыққа жұмыс та көп, сұраныс та көп, сонымен айлығы да жақсы. Жалпы осы жылы жобадағы 24 оқу орнына 3793 грант бөлінген. Ал өткен жылы жамбылдық 900-ға жуық жас конкурстан өтіп, оның 700-і жоғарғы оқу орнына түсті. Биыл бұл көрсеткіш артуы мүмкін. Жоба аясында білімгерлер шәкіртақыдан бөлек өз өңіріне бір рет барып қайту мүмкіндігіне ие. Сондай-ақ жастар жолақы және жатақханамен қамтамасыз етіледі, ал оқу біткеннен кейін тұрақты жұмысқа орналасады. Биыл 1007 бала бітіріп отыр. Соның қазіргі таңда 436 баласы жұмысқа орналасты. Соның бірі Ридер қаласы, Шығыс Қазақстан облысында 22 студенттің 20-сы кастинг зауытына металлург болып жұмысқа кірді. Олардың өндірістік практика кезіндегі айлығы 160 мың болса, қазіргі таңда 300 мыңнан. Өңірлік талапкерлер құжаттарын 3 бірдей жоғарғы оқу орындарында тапсыра алады. Қазір оқу ордаларында жастардың қарасы көп. Барлығы да алыс аймақ болса да тегін грантқа үміткер. Басым көпшілігі техникалық мамандықтарды таңдауда. Тек ветеринария және медицина мамандықтарына әзірге құжаттар қабылдау тоқтатылған. Жоба аясында көзделген тағы бір мақсат оңтүстік жастарын жұмыс күші артық шығыс пен теріскейге жіберу. Солтүстіктен келген мамандар жобаның екі жақ үшін тиімді екенін алға тартады. Бұл балаларға көп мүмкіндік береді. Бір жағынан біздің мысалы солтүстік өңірлердегі балалардың тапшылығы деп айтуға болады. Өйткені бізде 14-ші жылы біз Шымкентте болғанда оларда 40 бала, 40 абитуриент шығатын болса мысалы, бізде Павлодар облысының 4-ақ мың болған. Биыл 4-ші рет өткізіліп отырған жобаға құжаттар қабылдау 30-шы шілдеге дейін жалғасады. Жамбыл жастарының тегін оқу гранттарын алуға әлі де мүмкіндіктер бар. Дегенмен де оңтүстіктен солтүстікке алған жастар көшінің өзіне салынған инвестицияны қаншалықты ақтайтындығын араға жылдар салып білетін боламыз. Ақсәуле Әбітай, Нұрлан Оспаналы, 7-7 News.